Қызылорда облысына қарасты жаңа қорған кентіндегі су жаңа білім ордасына құрылысы сынға қалды. 2,4 миллиард теңгеге салынған мектептің жобасы металық құжатында су ағар, акциялы және спорт алаңы жоқ. Ал ақшаның тең жартысы екі қабатты ғимараттың тек іргетасын көтеруге жұмсалған. Шенділер мұндай шараға амалсыздан барғандарын айтады. Жаңа жыл қарсаңында ашылған бұл мектепте қазір балалар оқып жатыр. Ғимараттың жобасы металық құжаттамасы 2019 жылы жасалған. Құрылысқа сұралған бастапқы қаражат 3 миллиард теңгенің шамасында болған. Халық арасында шу шыққан соң қаржыны 600 миллионға қысқартыпты. Осының салдарынан қазір мектепте су ағар және мәдени шараларға арналған акт залы жоқ. Проекті бойынша жоқ, бірақ бізде үлкен бір залдар бар. Сол залдарды біз акциялы есебіне пайдаланып отырмыз. Әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігі болса, бұл нысан тым қымбат қаржыға салынған дейді. Мамандар салыстырып қарау мақсатында басқа өңірлердегі білім ордаларының құрылысымен танысқан. Айтуларынша дәл осындай мектеп Таразда 1 миллиард теңгеге салынған. Салыстырмалы түрде айтатын болып жатырсақ, Алматы облысында бұның енді жаңағы сейсмоустойчивость деп айтады ғой. Сол бойынша 9 балдық деп белгіленген Алматы, Тараз аймағы мақтарында 3 миллиард теңгеге 1200-дік бала оқитын мектептер салынып жатырған болса, дәл осындай сыйымдылықтағы мектептің Тараз қаласында ол лифтімен жаңағы айтылған жабдықтардың барлығы қамтылған мектептің құны небәрі 1 миллиард теңге болып отыр. Ал жобаны сызған жауапты мамандар қаржының көп кеткеніне өзіндік себептері бар дейді. Бұл мектептің орналасқан жері су деңгейі ызасу 2 метр көлемінде шығып тұр. Сол себепті сейсмикаға байланысты вопростар туындаған и қымбаттауы осы себепті. Өткен бұл мектеп қазір 2 метр армированный бетонның үстінде тұр. Жарылма үшін басқа сейсмикаға қарсы шаралар қабылданған. Мұның барлығын елордадан келген мемлекеттік сараптама республикалық мемлекеттік кәсіпорны мақұлдапты. Осылайша 2,4 миллиардтың жартысы мектептің табанына құйылған. Сондықтан қаржыны үнемдейміз деген шенділер жобасы метадан акты залы мен спорт алаңын алып тастапты. Ақбота Базарбай, Жаслан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.